Сәлем, достар! Сіздермен болған мен, Жұлдызай Тука Бока Орд. Менің арнама қош келдіңіздер. Бүгін бізде жаңа сериал, тақырыбы бай отбасы. Көбісі бай отбасыға ответка берді. Мен сосын түсірейін деп жатырмын. Тағы да, достар, 2025-тен құттықтаймын, келе жатқан жаңа жылдан. Енді біз көп созбай бастайық. Ойбай, тұрайын мен. Мынау әлі ұйықтап жатыр ма? Жұмысқа барады ғой ол бүгін. Иә, тұрсай, не болды? Бүгін жұмысқа баратын есіне шығып кетті ма? Жоқ, әрине, барам. Енді жатсың. Мынау не? Сәл демалайын дегенмін. Барып бет қолын жуып кел. Барамыз, сен айтпасаң да білеміз. Дайынсың ба? Иә, дайынмын. Мен де ауыстырып алайын үстімді. Қызымыз әлі тұрған жоқ па? Көрмедім. Оған мен ақша беремін да, соған бере салшы, иә, тұрған соң. Жарайды, берсін енді. Мынаны өз керегіне жаратсын, жарай ма? Жарайды. Мен менің не, сумкам қайда? Қазір әкеліп беремін. Міне, рахмет, мен кеттім. Бетінен сүйдім мен де. Жарайды, кетіп қалды. Енді қызымды оятайын. Ақшаны үстіне қояйын. Енді қызымды оятайын. Қызым, тұрсай, қызым. Анашым, не болды? Тұрайын, тұрдым, міне. Тұр, әкең жұмысқа кетіп қалды, екеуміз оңаша қалдық, сондықтан бірге үй жинаймыз. Анашым, біз бай емес пе, бай емеспіз бе? Неғып қызметші жалдамаймыз? Кейін жалдай тұрамыз. Киімді ауыстыр. Жарайды. Ылғи осы тұра сала шай ішесің, үй жинайсың, болды, еш жаққа бармайсың. Бұл әділетсіз. Біз баймыз, қызметшілер жұмыс істеу керек. Қызым, кел, отыра ғой. Бүгін қандай жоспарың бар? Үй жинап болған соң не істейсің? Қыздармен көшеге шықсам ба деп ойлап отырмын. Қашан, қайқа? Мына жаңадан ашылған мейрамхана бар ғой, соған барайын деп жатырық. Оған қашан барасыздар? Түнде. Неғып түнде? Түнде болмайды. Неғып, анашым? Түнде болмайды. Киноларда көріп жатамыз ғой, барлық қыздар топ болып жинап алып түнде барады. Біз сонда азанда барамыз ба? Иә. Енді азанда бармай немене, түнде бармақсыңдар ма? Түнде сендерді біреу ұрлап кетсе, мен не істеймін? Ай, ешкім ұрламайды, біз сияқты қыздар бәрі бәрі батыр. Мен келіспеймін. Ылғи осындайсыз ғой, рұқсат бермейсіз. Тамағыңды тауысып кетсей. Осы қызға әдепті қашан үйретемін? Ылғи осындай, ештеңеге келіспейді. Бір бәле, түнде бір жерге барайын десең, бір жаққа барайын десең, болды, жібермейді еш жерге. Мен маған алаңдай береді, біреу ұрлап кететіндей. Ұрламайды ғой. Енді қыздарға бармайтынымды қалай жеткіземін? Анам да бір. Қызым айтқандай, шынымен қызметші арнап қоям ау деймін. Мен де шаршап кеттім әр жерге жүгіріп. Звондайықшы. Алло, саламатсыз ба? Сіздерде нормальный, әдемі, бәрін таптай істейтіндей қызметші бар ма? Әрине, бар. Қашан аласыз? Бүгін, дәл қазір. Баға, дәл қазір жібере берсеңіз де болады. Жарайды. Бағасын қалай қыласыз? 50 мыңдей болады. Жарайды, қазір барады. Жарайды. Болды, енді қызметшіні күту керек. Қызым, сен айтқандай, мен қызметші алып қойдым. Шын ба? Иә, енді жинамайсың. Мә, зор болды ғой. Бәсе, бай деген өйстіп қызметші жалдап қою керек. Жарайды. Енді жинамасаң, қыздарыңмен бір жерге барып келуге болады. Қазір қыздарға айтамын. Жақсы болды ғой. Қазір қыздарға звондайын, телефонымды тауып алайын қазір. Алло, қыздар, қалайсыңдар? Мен үй жинамайтын болдым, жұмыс істемейтін болдым, өйткені анашым қызметші. Қыздар, мен жұмыс істемейтін болдым. Қазір бір жерге жинала берсек болады. Жарайды, онда шыға берейік. Жарайды. Анашым, мен шыға берем. Жарайды, давай, давай. Қыздар, міне мейрамханаға да жеттік. Келіңіздер, мына жерге жайғаса беріңіздер. Жарайды. Мына жаңадан ашылған мейрамхана зор қойшы, иә. Әне бастар. Тыңдайық. Мен бір так, купона торт аламын. Так, мен так, не бар мынаның ішінде? Онда бәрімізге төрт торт, төрт пицца и бір сусын, төртеумізге бір әдемі сусын әкеліп беріңізші. Жарайды, қазір жетеді. Мына жақ зор ғой, иә. Міне, ханымдар, тапсырыстарыңыз келді. Міне, сіздер айтқан осындай сол әдемі сусын. Астарыңыз дәмді болсын. Рахмет. Рахмет. Күшті ғой. Иісі мұрнымды жарып баратыр. Менің де. Тез жейікші. Жарайды. Мә, тойып алғансың ғой. Сол. Енді үйімізге қайтайық, кеш болып қалды. Жарайды. Ханымдар, ақшасын мұнда төлейсіздер. Мен төлей салайын. Міне. Болды, кете беріңіздер. Кеттік. Саламатсыз ба? Осы үй ма қызметші жалдаған? Иә, иә, осы үй. Мен сіз айтқан адам едім. Жарайды, онда жайлап мына осы жерден бастай беріңіз. Үйді таныстырып шығайын алдымен, иә? Иә. Мына жұбайымыз екеуміздің бөлмеміз. Мына жерде біліп тұрған шығарсың, диваны бар. Мына жер ас үй. Мына жер ванна. Мына жер менің қызымның бөлмесі. Қызыңыз бар ма? Ол қай жерде? Ол құрбыларымен мейрамханаға кетіп қалды. Жарайды. Міне, дайын тұр, осылармен үйдің бәрін тазалап шығасыз. Жарайды, уже әжетханадан бастай берейін ба? Иә, жарайды. Енді демалып отыра берейін. Наша, мен келдім. Кеп қалдың ба? Иә, енді кеш батып жатыр ғой. Жарайды. Айтпақшы, қызметші келді, үйдің бәрін таныстырып, уже жұмысын бастап жатыр. Шынымен ба? Иә. Жақсы болды ғой. Онда мына жерде өзімнің телефонымды көріп отыра берейін. Иә, отыра бер.